Міне, Рамазан айында ағайын, туған туысқан, аға іні бір біріне көп дұға қылу керек. Баяғыда бір жігіттің жалғыз інісі болады, өзінің бала шағасы болады. Күндерден бір күні інісі ойланып тұрып, неге мен ағама жағаласа берем, ағамның әйелі болса, ағамның бала шағасы болса, қой, мен өз күнімді өзім көрейін деп, екеуінің екі склады болады. Сөйтеді, ағама мен жәрдем берейін деп, өзінің складынан бір қап бидайды әкеліп, ағасының складына әкеліп тастайды. Ағасы ойланып отырады да, ей дейді, әке шешем өліп кетті, мына інімді маған жалғыз аманатқа тастап кетті, енді бұндай ініні маған туып беретін ата ана қайда? Осыған ешбір жәрдем бермедім да, мен осыған жәрдем берейін деп тұрып, өзінің складынан бір қап бидайды алады да, інісінің складына апарып тастайды. Рамазан айында осыны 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 болады да, ең ақырында екеуі де қарайды, қараса, өздерінің складында бидай азаймаған ғой. Содан бұл қалай болды, бұл Құдай бір береке беріп отыр ма екен деп, екеуі түнде кетіп барады, жолығып қалады. Ей, не қылып кетіп жатсың? Сіз не қылып жүрсіз? Ағажан деді, сіздің бала шағаңыз көп қой. Сізге асылып алғаным маған дұрыс емес қой. Сізге мен өзімнің бір қоймамнан бір жәрдем берейін деп бір қап бидай алып барып тастап едім сізге дегенде, ағасы күліп тұрып, әке шешемнен қалатын ұрпақ жоқ қой, осы ініме неге мен жәрдем бермеймін деп, сенің складыңа мен бір қап бидай әкеліп тастап едім деп, екеуі бір бірін құшақтап жылаған екен. Рамазан айы мейірбаншылық ай. Ағаңызды үйіңізге шақырдыңыз ба? Ініңізді үйіңізге шақырдыңыз ба? Әпке қарындасыңызды үйге шақырдыңыз ба? Көшеде бір жалаң аяқ әшейін бір авторитет келетін болса, ойбай, мал сой, қой сой, ит сой деп тұрып, неше неше дастархандарды жасайсың. Бірақ ағаңды бір рет дастархан жасап шақырдың ба? Сен үшін сенің ағаңнан қадірлі ешкім жоқ. Сен үшін сенің әпкеңнен қадірлі ешкім жоқ. Сен үшін сенің ініңнен артық ешкім жоқ. Себебі адам өлсе, аға өлсе іні кіреді. Іні өлсе аға жуады. Аға өлсе іні табытты көтереді. Іні өлсе аға көтереді. Қабірге, лахаттың ішіне кірген уақытында кім қояды деген уақытында, аға өлсе іні қояды. Ана көшедегі жалаң аяқ сені қоймайды. Оның авторитеті ақша ма, атағы ма, мансабы ма, жоқ мойнындағы галстугі ма? Жоқ. Бізде иман бар, ағайын. Міне, Рамазан